Мұқағали Мақатаев, «Музаға». Отырғаның қарашы күйім келмей. Қайда кеттің, о муза, құйын желдей? Аузымды ашсам, өкпемнен жел үреді қаңыраған иесіз диірмендей. Мұздатады жанымды бұйым көрмей. Жел үреді желпініп көрік кеудем, күйім келмей отырмын неліктен мен, о муза? Қайдасың сен, желік берген? Жалын менен отқа ғана ерік берген серігім, қайдасың сен, сеніп келген? Дәптер жатыр парағы аударылмай, аударылмай шынымен қалғаным-ай. Ойлар жатыр еңсемді бір көтертпей, тонна тонна қорғасын салмағындай. О муза, әуреге салғаның-ай! Күтемін сенен үміт, сенен жігер. Қисаң маған биік пен тереңді бер, о муза. Маған алыс сөреңді бер. Ғайыптан кел де мені демеп жібер.